Ассалаумағалейкум. Бүгін 20 тамыз. Жамбыл облысы Қордай ауданы Қаракемер ауылындағы мал базар. Қой, ешкі, сиыр, жылқы бағаларымен таныс боласыздар. Базар Жамбыл облысы атауын өзгерттім каналдың. Базар KZ деп. Сауықтар қаншадан? Ассалаумағалейкум. 45-тен. 45-тен. 45-тен? Шаруа, иә? Кәрі емес па? Жоқ. Кәрі емес дейді. 45 мың дейді. Қанша болды, аға? Ассалаумағалейкум. Қаншадан алдыңыз? 34 мың. Ассалаумағалейкум аға. Қаншадан? Қаншадан, аға? 25 мың. 25 мыңнан қозылар. Бағасы доступный. Бағасы доступный ма? Бағасы доступный. Қаншаға сауық? Ұсақ. Ұсақ қанша? 50. 50 мың теңге ұсақ. Әкесі қошқар, шешесі қой. Ата, қаншадан қозылар? 25. 25. Сауықтар ше? 55. 55 па? Кәрі емес па? Көрсең тісін. Қанша тіс екен? Қанша тіс екен? 4 тіс па, қанша? 6 тіс па? 3 тіс. 4 тіс тұр ғой? 4 тіс тұр ма? 3 тіс па деп едім. 55, 25 мың. Сек 65 мың дейді. Қаншадан қозылар? 30, 38 мың. Еркектер ма? Еркектер 38 мың. Үшеуі 65 мыңнан. 60 мыңнан болады. 45 мыңнан. 40 мыңнан болады. 23, 23-тен деді, иә? 23, 23, 23, 15. 23, 23, 23, 15 мың ба? Қаншадан қозылар? Ассалаумағалейкум. Еркектер 40 мыңнан. 3 қозы. Ассалаумағалейкум. Сатып алдың ба? Қанша қалдың? 60 қалдың ба? Купил, да? 60. 60 мың. А эти почем? 15, 25. 15, 25 мың дейді. 60 мың дейді. Лақтар қаншадан? Лақтар 12. Лақтар 12-ден. Ешкілер? Белый, самый маленький. Ешкілер 25 мың. Бүгін қой, ешкі аз бүгін. Ассалаумағалейкум. Қаншадан сауықтар? 50 деп. 50 мыңнан сауықтар. 4 сауық. 50 мыңнан баға қозылар. 50 мыңнан қозылар. Бәрі ұрғашы дедіңіз, иә? 3 еркек. 50 мыңнан дейді. Сіздердікі ме, аға? Ассалаумағалейкум. Аға, сіздікі ме, аға? Ассалаумағалейкум. Қаншадан? 170 теңге. 170 теңге. Жастары? 1,5 жас па? 1 жасар. 1 жасар. 170 мыңнан 4 бас. Ассалаумағалейкум. Сіздікі ме бұзау? Анау ма сіздікі? Қанша ол? Өткен жолы түсіріп едім. Қаншаға бұзау сиыр? Қанша? 300. 300 мың. Бұзау сиыр 100 мың. Ассалаумағалейкум. Бұзау сиыр ма? Қаншаға? 360. 360 мың. 360 мың. Мынау да сіздікі ма? Құнажын ба? Құнажын да сіздікі ма? Қанша бұл? 220. 220 мың құнажын. Ассалаумағалейкум. Қаншаға? 330. 330 мың. А эти? Вот эти купили. 350 купили. 350 мыңға екеуін сатып алдым. 350 мыңға екеуі де ұрғаш. 350 мыңға. Ассалаумағалейкум. Сіздікі ме аға? Ана жерде. Аға, қаншадан бұқалар? Сіздікі емес па? 260. Мынау 260 мың. Сиыр кімдікі екен? Сиыр. О, бүгін жылқы көбейіпті бүгін. Жылқыны да түсіреміз қазір. Ассалаумағалейкум. Қаншадан? А? 175. 175 мың. Төртеуі де 175. Бір жастар ғой, е? Бір жастар 175 мың. А, қанша дейсіз? 380 мыңнан, 6 бас. 380 мыңнан 6 бас. Ассалаумағалейкум. Қанша? 370 мың. Қысыр сиыр ма? Қысыр сиыр 370 мың. Ассалаумағалейкум. Алейкум ассалам. Қаншадан? 240-тан. 240-тан. Жастары қанша бұлар? Бұлар 1,5 жасар бұлар. 1,5 жасар. Блогерсің ба, брат? Иә, иә, Тарсың мені бір. 240 мыңнан. 1,5 жасар бұқалар. Бүгін, бүгін. Ассалаумағалейкум. Сиыр кімдікі? Қаншадан аға круг? 250 на выбор. На выбор 250-ден ақбас сиырлар. Круг болсашы? Сөйлесесіз ба? Телефон номеріңізді қалдыра аласыз ба аға? Айтыңызшы. 8775. Ақбас сиырлар. Бәрі шаруа, арақ екен. Қазір телефон номерін айтады қазір. 8 775 524 64 92. 64 92. А бұзаулардың бағасы қанша болады? Бұзау жоқ, бұ жақта Ақнажыңыз 170 мыңнан ба? 170 мыңнан. Қанша бас бар ақбас? 67 бас. 250-ден төмен болады круг алса, иә? Сауда алса, иә? Қай осындай Қаракемер. Сауда болсын. Ассалаумағалейкум. Кімдікі? Ассалаумағалейкум. Қаншадан? 230-дан сұрап. 230-дан. Жастары 1 жас толды ма? 1 жас 2 ай. 1 жас 2 ай. 1 жас 1 ай, 1 жас 2 ай. 100 қанша едің? 230-дан. А, 230-дан. Оптом ғой 230-дан, иә? 1 жас 2 ай, 1 жас. Сондай бұқалар. А? Жоқ, жоқ, жоқ. Видеоға түсіріп. Сиырлар бұзауымен 350 320-ға дейін дедіңіз ба? 320. А мынау құнажын ше? 220. Құнажын 220 мың. Тана, иә? Сауылып тұрып па еді или бұзаумен бірге жүргендер ма? Мынау сау. Мынау сауын ба? Анау қанша бұзаумен аға? Бұлар 320 дейтін сиыр. И құнажындар, таналар 220 мыңнан. Бүгін ірі қара мен жылқы көбірек келіпті өткен жолдан. Там я сейчас, если согласны, я пойду звать. Ну, я говорю, если я пойду, кого позову. Ваша? Қанша? Мынау ма? Аха, бұзаумен. 350 сұрау. 350, а мынау? 400 сұрау. 400. 350 қаншаншы бұзау? Бірінші бұзау ғой деймін, иә? 350, 400 мың сұрап отыр. Пішпе ма, айғыр ма? Қанша? 650 мың айғыр. Мынау кімдікі? Ассалаумағалейкум. Қанша? 1 100 000. Айғыр ма? Дөнен айғыр. Мынау кімдікі білмейсіздер ма? Қайсысы дейсіз? Қаншаға? 500 мың. Айғыр 500 мың. Мынаны телефон нөмірін аламын қазір жақындаса. Сіздердікі ма аға? Ассалаумағалейкум. Аға, қанша сатылды? Қанша болды, брат? Ассалаумағалейкум. 455-ке. 455 сатылды. Тай кімдікі аға? Тай сіздікі ме аға? Қанша деп жатсыз? 300, ассалаумағалейкум. Еркек па? Ұрғаш. 300 мың. Мына бие де сіздікі ме? Сатылып кетті. Қанша болды аға? 370. Бие 370-ке сатылды дейді. 370 мың. Тай 250. Бие 450 дейді. Ахат ағанікі.